Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Мәлікбек, және де менің қасымда отырған Жәнібек, достар. Сәлем, сәлем, достар, қалайсыңдар? В общем, бүгін біздер дейтін Free Fire ойнайтын боламыз. Жәнібек қазір біздің анау каналымызға ойнайтын болады. Мен, достар, айтпақшы, сіздерге дейтін көрсететін эмоция алған болатын. Жәнібек мырза дейтін өзіне панда алып алды. Сол панда алу үшін, в общем, сізге көбірек ойнау керек, бізге көбірек те ойнау керек. Ал ендеше біз бүйтіп отырады, Жәнібек қазір кіреді, соған дейін қазір міне Free Fire'ға кіріп жатырмын мен, ID-імізді жазып, қазір кіретін боламын. Сіздерге осындай видеолар шықсын десеңіздер, лайк басып, комментарий жазып, подписка етуді ұмытпайық, достар. Ал міне, мен Free Fire'ға кіріп жатырмын. Қазір Жәнібек те екінші Ал мен бастаймын, достар, мен де бастап жіберейін. Жәнібек те бастап жібереді, күте тұрмын. Хей, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге мен, Жәнібек, және де Мәлібек. Бүгін біздер дейтін, в общем, жаңа мына каналға істелініп жатыр. Біз мына екі каналға да видео шығарып жатырмық, достар, қазіргі уақытта. Енді қазір дейтін Жәнібекке Free Fire'ға кіріп жатыр. Короче, достар, Мәлібекпен бірге, короче, Free Fire ойнайтын боламыз. Осындай жасап тұра тұрайық сәл пәл, Жәнібекті күтіп. Достар, айтпақшы, мен де панда алған болатынмын, достар, сіздерге көрсетейін қазір бірге. Бір екі адам алған, сіздер білетін шығарсыздар, достар. Мынандай айналдырып тастай салайын одан да. Ал шақырасың ба мені? Достар, айтпақшыдай, мен мынандай ассасиннің несін алдым. Қазір маған бір бәле шықты. Көрдіңіздер ма, достар? Жарайды, қоя беріңіздер, бастай жіберейік. Қазір мынаны ашып алайын мен. Мынаны қоямын мен. И мына жерден маған бір күшті бір бәле түсті. Соны қойып қояйыншы. Жақсы. Болды, осымен. Ал менің ID-імді қалай көруге болады? Қазір Жәнібектің ID-ін біздер дейін дуоны басады Жәнібек, и бізде код команда тұрады. А біз ID жазамыз. 561. Жәнібек айтып тұрсын. 561. 3902. 3902. Болды ма? Иә. О, міне шықты, достар, короче. Мен Жәнібекке андай, Жәнібекте мен сияқты бір бәле жоқ болғаннан кейін. Иә, короче, кеттік, достар. Пандасы маған. Королевский, иә, битвада ойнаймыз, а? Иә, готов, старт бас. Кеттік ал. Достар, Жәнібек Free Fire'дағы аккаунтты қос. В общем, бір бәле қуып кеттім мен. В общем, кеттік ал. Ал, кеттік, достар. Сіздерге осындай видеолар ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып, подписка етуді ұмытпайық, достар. В общем, Жәнібек. Ал, Мәлібек, сен кіріп қойдың ба не уже? Кәдімгі мен ана тұрмын. Міне. Кәдімгі пандаңмен тұрсың ба? Міне, қара, менің пандам. Көріп тұрмын. Ал, адам бір жерін аштып сен де. Кәдімгі қаяқтасың? Пандаң жыпыңдатып. Міне, ха-ха, бергеле. Давай таразын қырып көрейік. Кім көп қыпы жейді? Давай, давай. На. Мына так боксер, мына так жаттап ал. Отыр, мыналар нелер? Не? Ашып көрейік, ящик броненных, открыть карманах. Иә, ашылмайды. Маған распродан, маған шығып жатыр. Маза жоқ, шығып жатыр маған. Саған шықпай жатыр ау. Маған шықпай. Карман шықты маған, ящик броненных шықты, и маған распродан шықты. Достар, Жәнібек үшін уақытша сөйлемей тұра тұрады. Ал, кеттік ал. Бермудқа кіріп жатыр. Ал. Достар, короче, не кірдік, түсіреміз, а? Сен түсіресің ғой енді, қой тұр. Мен саған қазір метка қойып беремін, сол жерге түсші. Білмеймін, бір бәлем басып қойдым мен андай. Сенде, мен саған туды бердім. Болды. Мен саған түсіріп берейін ба? Кеттік. Түстің ба? Түскен жоқпын мен. Ал, бір-бірімізді бас тарттық. Сен қаяқтан келатсың? Ешкім тауып аламыз ғой, қоя тұр. Андай қызылдау үйді көрдің ба? Иә, міне, соған барамыз. Сол жаққа қарай түсейік. Үнемі сол жаққа түсеміз ғой біз. Скейтбордымды көрдің ба менің? Ә, міне, сені көріп тұрмын мен. Уж түсіп қойдың ба? Келатыр. Жоқ, сен бірінші түсіп баратсың, иә? Сен уже түсейін деп жатырсың. Кеттік, ана түсіп қойдым. Төбеге қара. Төбеге қарамай тұрып, маған бірінші заттар жинап алу керек. Өйтіп тұра беремін. Кірдік, короче, сені көрдім мен. Кесе енді. 100 монета бір бірін тірілтіп алу үшін. Ана жерде адам тұр. Ян. Автомат керек маған, автомат, Мына, автомат. мына, мына. Мәлік, өлтір, убить. Қоя тұр. Саған қарай баратыр. Кәні анау? Білмеймін, көрдім. Кәні? Білмеймін. Жаңа өтті, кәдімгі өтті. Түсіп кетті ау деймін. Анан кеттік артынан. Так, кет, короче. Маған бір бәле бер енді. Түсті енді астыға. Менде бір-ақ автомат онсыз да. Қандай автомат? Ана жерде. Міне, міне, міне. Мынаны сен деп жүрмін ғой мен. Ой. Отыр, секір, секір. Жүгір, Сен жүгір. қаяқтасың сен? Мына жаққа келе бер. Ей, маған атып жатыр, мені Жатқызым. қорға. Кәні, арт жақ. Үйдің артында адам бар, үйдің артында, үйдің артында. Менде вообще. Бергесей маған қарай, А міне сен тау жаққа. мынаусың ба? Міне келе жатыр, маған қарай атып жатыр. Сен өлтіріп тасташы бар да. Өлтіріп таста. Бергеші на. Мен на. Мен диги Данияр, дарабоз, дарабоз. А. Мен диги Данияр, дарабоз, дарабоз. А. Болды, өлтірдің ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Өлмепті, өлмепті. Болды, өлтірдім, өлтірдім. Енді өлтірдім. Ұрып өлтірсе ананы. Затын алдың ба? Мен алған жоқпын. Бергесей маған қарай Міне келсей. келе жатырмын. Мына жерде автомат бар, күшті автоматтар бар. Кәне автомат жоқ қой дым. Тонап кеттім, қош берейін ба? Үйге кір. Бір екі автомат бар. Ой, мына жақта бір сумка бар, ой, ой. Отыр, мә, мынаны берем. Мә, мына дробовик тасысын. Бұл. Жарайды, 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 берем. Нормально берем. Мә, мынаны бер. Сен ананы қайтар, менде автомат жоқ. Мақұл. Мақұл онда. Ананы бер, менде автомат жоқ. Міне. Нөл. А, жоқ. По чистому нөл. Ой, бер. Міне бердім. Міне автоматты алдым. Ал кет ал. Мына дробовикпен жүрейік ал. Ой, адам бар ғой. Көрдім, көрдім, біреуін өлтіремін, біреуін өлтіремін. Жатқыздым, жатқыздым біреуін. Анаған бар сен. Бап, мен мынаны өлтіремін. Че-то оқ жоқ менде. Менде де оқ жоқ. Менде оқ нөл. Менде де нөл. Мен отырып алып қазір ананы өлтіремін. Қазір оны қолмен. На, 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 на. Кеттік, ұрып, ұрып, ұрып жүрейік. Болды, Болды, өлтірдім. заттарын алдық. Иә, бізде. Болды, кеттік, тұрдық. Ананы қуалаймыз, ананы қуалаймыз. Кән, мен заттарым бар ма, ода нормально? Менде оқ қой. Андай Менде бір. вообще оқ жоқ менде. Әйтеуір 7 оқ тауып алдым дробовиктен. Солай. А, қызыл метке жаныма саған. Ана, Иә, ана. жанды, жанды, жанды. Өлтір. Менде оқ жоқ, оқ андай атылмайтын. Қанша адам өлтірдің сен вообще? Уже 4 адам. Ой. Сенде ше? Менде О, нөл. нормальный автомат шықты. Кән. Маған болды, бермеймін саған аука ғой. Оқ жоқ бірақ. Андай оқтарын толтырып алдым бірақ. Ей, адам атып жатыр. Адам бар. Кәні? Өлтірдім. Кәні? Маған шықты. Маған қарай келе берсей, адам тауып алдым. Адам өлтіріп тастадым. Кән. Арамы? Тонап жатыр дейсің ғой, мен келем дегенше дым жоқ дейсің ғой. Саған бір автомат бар. Көрдім. Осыны аламын. Мына жақта бір адам бар ау деймін. Мынаны көрдім, мынаны Жаңа ауыстырып бір нәрсе жанып, бір бәле болды. И панда Соның досы ғой, соның досы менің ойымша какой-то. Панданы ата. Ё-моё, панданы өлтіріп тастадың ғой, короче. Кәні? Ей, атып жатыр ма? Жоқ, ой, тоқас. Мен бір атқандай болып тұр да. Короче, кеттік. Қақа барамыз. Маған хп толтырып алу керек. Ана бір жерге жасырынып тұрмын. Давай. Отыр, мен хпын толтырып алайын. Ойбай, сумкаға кіріп кеттім. Отырып тұр, отырып тұр, отырып тұр. Толтырып алайын. Қыпа дейді. Болды, достар, уже міне эмоция жасап тұрайын да. Давай, эмоция жасашы. Саған көрінбейді ол. Сенде ол жоқ болғаннан кейін көрінбейді ғой. Кеттік, ана жаққа тая берейік та үшін. Давай, Менің давай. артымнан. О, бізде катана бар ғой. Тоқта, мына жақта адам бар. Кән. А, жатқыздым. Өлтірдім. Маған шықты. Ё-моё. Ей, мен өлтірдім. Ә, саған шықты, иә. Тонап кетем сен келем дегенше. Мен дым жоқ. солай, Катана бар, алып ал. Алдым ба? Ә, Алдым, алдым, алдым. Мына арамы біз жаман тонап. Мә, саған бір не автомат берейінші мә. Жой, керек жоқ менде. Керек Бүкіл жоқ па? мықты автоматтар бар. Ауко, Арам. М, білмеймін, бұны білмеймін мен М5-тің қандай. Көшірмесі ғой. Ананың досы ау Сен деймін. сен қаяқтасың? Мына жаққа жүре бер. Тауға қарай шыға бер. Давай, короче, тауға қарай шыға берейік. Вот солай жүре бер. Ана жерде адам бар. Машинамен жүр. О. Жарсай атсаң жарылатын шығар. Жарылады, походу. Жарылмайды. Қысын келтіреді. Так. Оқтап ал, анау қашты. Қашты ма? Төбеге қарай шығып кетті. Зонада безопасный ситуация деп шығып тұр ғой. Білем. Кішкене шеті көрініп тұр ма? Маған көрініп тұр. Ал, ат, ат, ат. Жатқыздым. Мына жақтан адам тұр. Мына жақта адам бар. Міне. Мен өлтіріп тастадым ғой оны. Топас. А, көрдім, көрдім, көрдім. Бергіш берна. Метеорит на, сен маған тиісейін дедің ба, не? Сен ананы құтқарып аласың. Зона, әлі. Қаша салшы, қаша салшы. Зонадан қаш. Қаш, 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 қаш. Жүре берші. Былай қарай жүр. Және, мен көріп тұрсың ба? Кән. Меткаға қарасай, Иә, бір деп иә, тұрады ғой міне. менікі. Болды, сенің артыңнан келе жатырмын. Ана сәуле жанған жаққа қарай кішкене бұрылсаң болды. Болды. Видео менде 11 минут болыпты, сенде? Менде 9 минут болыпты. Достар үшін қызық болып жатқан шығар деген ойдамын бізде. Мына жақта адам, артта адам, артта адам. Қойбас, жаңағы адам ол. Мұнда екі адам жүр. Кән, өлтіреміз а, біреуі маған Отыр, абайлашы, абайла. Осторожно. Осторожно, өліп қалсаң және сені тірілтетіндей монета аз менде. О. Менде Мында адам, мында адам. Точно мына үйде адам. Иә. Деп атып. Әне, әне, көрдім, Кән, көрдім. кән. Арт, орман жаққа қарай жүре бер. Былай қарай жүре бер. Иә, солай, солай. Келе жатырмын. Көрдім, көрдім, ананы көрдім. Иә. Артта адам, артта адам. Артта не қыласың, мен ананы өлтіруім керек. Мен арттағыны өлтірем. Ошым, өліп қалмашы, Жәнібек. Өлтірдім, уайымдама, болды. Ей, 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 брат. Қаяқтасың сен? Қой, отыр, көмектеспей ақ қой. Көмектеспей ақ қой. Қазір көмектеспей ақ қой. Ай, мен де өліп қалдым. А. Тура хедшот берді ау деймін маған. Ал, шығайық мына жақтан. Болды, назад. Мен шықтым. Қанша адам? Мен төрт адам өлтірдім. Достар, короче, менде видео аяқталып қалды, кешіріңіздер. Мына неде? Кеттік лобби. Жәнібек, ойнай тұрсай сәл. Иә, ойнай берейін, достар. Бізде бірақ видеоны аяқтау қажет енді, достар. Мен 9-шы уровеньге жеттім. Ес. Ой. Мынаны ауыстырамын. Мына мысық, мысық түс, мысық түс. Нағып джекпот береді осы. Мысық түс десең осы ғой. Мысық түссін, мысық түспейді ғой ерегіскенде. Жарайды, кет. Ана мысық, хотя бір мысық керек еді маған. Қазір, достар, мен джекпот айналдырып алғаннан кейін бітеді ғой менде. Джекпот айналдырамын, болды, достар. Джекпот. Золотой джекпоттың барлығын айналдырып тастаймын. Бесеу бар ғой. Не, су ішіп қоясың ба? О. Не түсті? Футболкалар түсті. Бас киім түсті. Күшті. О, киім түсті. Шалбар түсті. Менің пандам саған көрініп тұра ма? Иә, көрініп тұр. Жануарлар көрініп тұрады. Майка түсті. Отыр, мынандай бір бәле шығыпты ғой. Кән, дауысты қосып көрейінші, мен дауысты қоса аласың ба? Мынандайды алу керек точно, алмасаң болмайды ғой мынаны. Микрофонды қоссай сен. Микрофон ба? Кәдімгі микрофонды қалай қосады? Мынандай шеттерде болады ғой, міне, бас. Алло. Отыр. Разрешить дейтін ма? Только это Запретить дейтін.